Санитар-эпидемиолог мамандығы бойынша білім алған Абылай Жанатпаев наурыз айынан бері облыс орталығындағы дезинфекция жұмыстарына атсалысып келеді. Күнделікті міндеті тұрғындар көп жиналатын орындарды химиялық қоспамен тазалау. Соңғы аптада өңірде аптап ыстық болып, біраз әбігерге салуда, дегенмен халықтың денсаулығы үшін қызметін жалғастыруға әзір. Костюм мықты ыстық терлейсің. Және мына аппараттар салмағы бар, ішінде мысалға 30 литр су кетеді, аппараттың өзінің салмағы бар. Подъездерден 5-7 этажға көтеріліп түскен кезде өте ауыр болады. Енді халық үшін істейміз ғой. Тұрғындар арасында ақ костюм киген азаматтарға күдікпен қарап сенімсіздік танытатындар да аз емес. Зарарсыздандыру жұмыстарынан қоршаған орта уланады деп даурығатындар да кездеседі. Дегенмен наурыздан бері қарай мұндай бірде-бір дерек тіркелген жоқ. Аялдамалар мен саябақтарды қоса есептегенде Ақтөбеде күніне 320 мың шаршы метр жерге себіледі. Шағын орта бизнестердің өкілдеріне кеше біздер нұсқаулық беріліп, өздерінің территорияларына дезинфекция жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар бүгін сағат 11-де дезинфекция күнгі 12-ден жалғасатын болады. Ешқандай зияны жоқ, иісі 10 минуттың ішінде ұшып кетеді. Бұдан былай кешенді дезинфекциялау шарасы әр апта сайын жүргізілетін болды. Ал аялдамалар мен өзге де қоғамдық орындарды зарарсыздандыру жұмыстары үздіксіз жалғаса береді. Бұған дейін облыс орталығындағы 730 пәтерді де қатерлі кеселді тасушы вирустардан хлорлы препараттармен тазартылған. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.